Ташты паймандағы шылынық алдағы библиотекада тынақ күннерінде де кізі үзілі шоғыл. Мында пүнгі күнді прай шетүш азыр екенде саналшы. Тасқақтарда литература аймағын талып алырға шәрер. Аға хузы орындағы шұқтық жыларыны үттір-тоғыстар үткен апарылшалар. Едіп бозырықты мында культура тоғын жылары ұлық базы кішік шұқтық жыларға шашқыжа марғы ештіргенір. Аның өн пөгіні, қығырғыларыны бер тартырға, басып бұ ойында оларының ұштарын көдіріргі. Марғы библиотекада шылсай ештірші, анда аралы зырға саған шылқан кізі саны қозылып одыршы. Тұрмында жүксі 15 кізі марғылысқан болса, пүл тізен оларының саны шеберге шағын болған. Шашечный турнир ештірчатсы, палырдың күгнелері көрінші, олар күстенчелер, оларға қынық, оларға үттерге қынық, олар целе устремленные пұлшелер. Үттерге үтпалағы өдірдедір. Подароктары пристари чеп соларға пристарге алдағы жоны чылсқаныр, спонсор болғаныр. Библиотекадағы марғыда бір саңи 6 кізі аралыс болған. Аймақ жастық олы қызжақтар ойын тұзында постарының ұстарын сынаныр. Бұлғанылы соңына қалбасқа қарашы. Үтіп алған кізі басқы күсті кізінің марғылысықша. Мұнда оңдайның марғының ең артықтары сығыс паршалар. Дөк бұтысты алдағы ұс қолы кізлер постарының тоғыстарын шон алнына сығарып алшалар. Пазапстың библиотекада өз қолардың выставкалары болшы, өз қолардың выставкаларды особенно өз қолық болша Жангазина Лидия Гавриловна. Аның тоғыстаранды көзділік. Марғыда ұтқан болғана кізе, сыйға, ебді тұзоланар неме нолары шетерілгенір. Ұт бол банары да қиқтыт баныр. Оларға дөк оқ тек сыйғыздар берілгенір.